Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Біз бүгінгі екінші вебинарымызды бастаймыз. Яғни бүгінгі біздің екінші басқарушылық практика мектебі тақырыбындағы вебинарымыздың біз мазмұндық модульге арнаймыз. Яғни бұл мазмұндық модуль бойынша сапа және сапа менеджменті жүйесінен бастайық. Сапа дегеніміз не? Сапа бұл бірнеше анықтамалардан тұратын өте күрделі философиялық, экономикалық және әлеуметтік категория болып табылады. Сапа экономикалық категориядан тұтынушы құны, құн, тиімділік, баға, пайда, материалдық қызығушылық түсініктермен тығыз байланысты. Ал білім саласында сапа бұл оқу тәрбие үдерісінің сапасы, оқушының білім сапасы, оқулық сапасы, оқу бағдарламасының сапасы және тағы басқа түсініктермен тығыз байланысты. Европалық сапа жөніндегі ұйымның AOQ анықтамасы бойынша сапа өнімнің тұтынушының талаптарына сәйкестігінің дәрежесі. Сапа жүйелері негіздері мен терминологиясы 2000 стандартының анықтамасы бойынша сапа білім алушының талаптары орындалатын меншік сипаттамалары жиынтығының дәрежесі. Ал біздің жағдайда өнім ретінде білім сапасы мен білім беру ұйымындағы қызметтер сапасы қарастырамыз. Білім беру сапасы бұл келесі факторлармен анықталады. Яғни сапаның субъектісі бұл оқушы. Ал сапаның объектісі білім беру ұйымы. Оның ішінде осы білім беру ұйымына нелер кіріктіріледі екен? Бұл яғни бірінші сапаны басқару, мәні, мақсаты, принциптері, әдістері, құрылымы, білім беру ұйымы жоспарлау жататын болса, ал білім беру процесінің сапасына оқу бағдарламасының мазмұны мен құрылымы кіріктіреміз және сонымен бірге білім беру процесін ресурсты қамтамасыз ету сапасы бұл материалдық техникалық, әдістемелік және кадрлық, қаржылық және тағы басқалар жатқызуға болады. Білім беру қызметтерін ұсыну процесінің сапасы оның ішінде қолданылатын технологияларды жүзеге асыру мен ұйымдастыру сапасы, субъектілердің өзара әрекет құрылымы, білім беру процесінің формасы мен мазмұны, ынталандыру факторлары, бақылау сапасы, нәтижені бақылау сапасы деп біз білім беру қызметтерін ұсыну процесінің сапасының өзін 3 топқа бөлдік. Енді ал халықаралық сапа стандартының ISO 9000 талаптары бойынша сапа менеджменті жүйесін құру үшін сапаның талаптары мен қажеттіліктерін қанағаттандыратындай тұтынушыны анықтап алуымыз керек. Яғни біздің жағдайымызда білім беру ұйымдары үшін тұтынушы ол оқушы. Сұраныс беруші және талап қоюшы мемлекет, қоғам, ата-ана. Сұраныс берушілердің талаптарын қанағаттандырушы және процестерді ұйымдастырушы мектеп пен ондағы педагогикалық ұжым. Ресурсты қамтамасыз ету процесіне қатысушыларға қаржылық, процестерге қаржылық,
және өндірістік шаруашылық құрылымның қызметкерлері, оқу әдістемелік және ақпараттық құрылым қызметкерлері, басқару және әлеуметтік құрылым қызметкерлері енеді. Сапа саласындағы саясатта сапа менеджмент жүйесі негізгі құжат болып табылады. Білім беру ұйымындағы сапа менеджмент жүйесі жоспарлау, басқару, сапаны қамтамасыз ету және жақсарту көмегімен сапа саласындағы саясатты іске асыруға қажетті ұйымдық құрылым, әдістеме, үдерістер мен ресурстар жинағы болып табылады. Ол сапа менеджмент жүйесінің құрылуын мен қызметінің мақсатын айқындайды. Мақсаттарға қол жеткізілгеннен кейін жоспарлау қайта қаралып жасалады. Қазіргі таңда білім беру ұйымдарында білім сапасын арттыру өзекті мәселелердің бірі болғандықтан, сапа менеджментін орта білім беру ұйымдарына енгізу негізгі мәселе болып отыр. Рахмет. Білім сапасы неғұрлым төмен болса, соғұрлым бұл мектеп бәсекеге қабілетсіз болып табылады. Кез келген білім беру ұйымының бәсекеге қабілеттілігі оның кадрлық және білім беру қызметінің сапасымен анықталады. Білім беру ұйымына сұраныс беруші ата-аналар тарапынан балалардың әрқашан сапалы білім алуын қалайды. Міне, осыған сәйкес сіздердің алдарыңызда тұрған кестені қарайтын болсақ, осы сапаны басқарудың базалық ұғымдары бар екен. Яғни, бұл сапаны басқарудың теориясы екі базалық ұғымдар негізіне шоғырланған. Бұл өнім сапасы және сапа менеджменті. Сапаны басқару теориясының базалық ұғымдары Қазақстан Республикасында мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартымен салыстыру арқылы анықталады. Бұл деңгейді анықтау үшін әрбір көрсеткіштердің сандық маңызын ұқсастық өнім көрсеткіштерімен салыстыру қажет. Сапаның бұл аспектісі білім алушының қажеттіліктері мен болжамдары білім алушының талабын қанағаттандыруы негізінде жетеді. Нарықтың сұранысын нақты зерттеу арқылы тиімді жоспарлау және білім алушының қажеттілігін анықтауға болады. Бұл бізде өнім сапасы. Ал енді сапа менеджмент дегеніміз не екен? Сапа менеджменті ұйымның сенімді және үздіксіз жұмысын қамтамасыз етуді басқаруға сәйкес келісілген және өзара байланысты қызмет болып табылады. Білім беру ұйымын сапа менеджмент жүйесіне сәйкес басқару, ол тұрақты дамытуға бағытталған қызметтің нәтижесін жақсартуға ықпалын тигізетін және бастамалардың тұрақты негізін қамтамасыз ететін стратегиялық шешім болып табылады. Барлық іс-әрекеттер сапаға байланысты белгіленген мақсаттарға қол жеткізу дегенді білдіреді. Ұйымда өз мақсаттарына жету үшін қажетті ресурстары бар іс-шараларды жүзеге асыратын жоспарлар жүйесін жасауды талап етеді. Енді осы сапа менеджменті 4 бөліктен тұрады екен. Бұл бірінші сапаны бақылау, екінші сапаны қамтамасыз ету,
Үшіншіден, сапаны жоспарлау. Төртіншіден, сапаны жақсарту. Енді осының әрбір осы сапа менеджментінің әр бөлігіне тоқтала кетсек, онда біздегі сапаны бақылау дегеніміз бұл білім беру ұйымының бақылау талаптарына сәйкестігін бағалау қызметі болып табылады. Ал бағалау қызметіне өлшеу, талдау, қадағалау, мониторинг, тексеру және тағы басқа алдын ала белгіленген бақыланатын процестер нәтижесі енеді. Сапа менеджментінің келесі екінші бөлігі бұл сапаны қамтамасыз ету дедік. Енді осы сапаны қамтамасыз етуге тоқталайық. Яғни сапаны қамтамасыз ету дегеніміз анықталған талаптарға сай болатын жүйелі қызмет болып табылады. Оған оқу тәрбие процесін басқару, білім беру ұйымдарын материалдық, техникалық және оқу әдістемелік тұрғыдан қамтамасыз ету, ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және тағы сол сияқты жұмыстар кіреді. Ал сапаны жоспарлау бөліміне білім беру ұйымының жоспарланған нәтижелерінен ауытқуына, сонымен қатар келеңсіз салдары барынша азайту және пайда болатын мүмкіндіктерді барынша пайдалану болып табылады. Сапаны басқарудың нысанына білім сапасына әсер ететін процестер бұл білім беру ұйымын басқару, оқу процесі, тәрбие процесі, қосымша білім беру, тағы сол сияқтылар жатады. Міне осы аталғандардың барлығы сапа менеджментінің сапаны жақсарту бөліміне жатады екен. Келесі сапаны жақсарту, бұнда сапаны қамтамасыз ету жүйесін жетілдіру бойынша күнделікті тұрақты атқарылатын жұмыстарды атаймыз. Яғни біз қарастырып отырған сапа менеджменті тұтастай алғанда Қазақстан Республикасының ISO 9001-2016 сериал стандарт негізінде білім беру ұйымының сапаға қатысты процестерін басқаруды және ұйымдастыруды қарастырады. Енді келесі біздің ары қарай жалғастыратынымыз бұл енді осы сапа менеджментін жалпы тұрғыда мақсаттарға қол жеткізу жолында ресурстарды ұйымдастыру, бақылау және басқару болып табылады. Оны неғұрлым дәлірек айтатын болсақ, білім беру ұйымының мақсаттары мен міндеттеріне қол жеткізудегі басшылықтың алға қойған саясаты және оны басқару жүйесіне енгізу ретінде бейнелеуге болады. Осыған орай, сапа менеджмент жүйесінің моделіне көріп отырғандарыңыздай, олар тұтынушы талаптарын қанағаттандыруға бағытталған басшылықтың жауапкершілігі, қорлар менеджменті, қызметтерді жүзеге асыру, қызметтер, өлшеу, талдау, жақсарту циклдерінен тұратын процестер екен. Енді әріптестер, осы жерде мен сіздерге мынандай ұсыныс айтатын едім. Осы кестені мұқият қарап алсаңыздар, яғни сапа менеджмент жүйесінің моделін. Қарашай ма? Айтпа.
Бүйдейді Меруерт, әр мектептегі тәжірибелеріңізбен бөлістіңіздер дейді. Көп мағлұматтар алдық. Білім жетістіктерін бағалау, критерияларын бағалау бойынша талдау жасадық. Семинарға рахмет дейді. Хамитова Алмагүл. Саған жазыпты. Сен жоқ па? Онда апаңдікі. Міне әріптестер, бұл сіздердің алдарыңыздағы сапа менеджмент жүйесінің моделі. Енді бұл модельден сіздер талаптарды түсіну, қараңыздар, талаптарды түсіну және олардың сәйкестігі, содан кейін процестердің маңызын, процестердің нәтижелілігі мен тиімділігін, сосын объективті өлшеуге негізделген процестерді үнемі жақсартып отыруға болатындығын анық байқауға болады екен. Енді біздің келесі слайдымызда оқыту мен білім беруге бейімделген процесс моделінен сапа менеджмент жүйесін үздіксіз жақсарту циклы арқылы білім алушылар, яғни ол оқушымыз мектепте қоғам тарапынан туындаған сұраныстың сапалы біліммен қамтамасыз ететіндігі айқындалады. Енді сіздер алдарыңыздан осы сапа менеджмент жүйесін үздіксіз жақсарту кестесін көріп отырсыздар. Мұнда қарасаңыздар, біз жаңа айттық, білім алушылар тарапынан туындайтын жаңағы сұраныс, яғни сапа менеджмент жүйесін үздіксіз жақсарту. Яғни мұнда тұтынушылардың талабы, бұл өнімнің өмірлік циклының процесі, яғни одан біз өнім, ол біздің осы білім беру ұйымдағы біздің жеке тұлғаны не алғанымыз, білім ұсынып отырғанымыз, және бұдан олар міндетті түрде жаңағы қанағаттануы тиіс. Жаңа біз айтқанымыз, яғни тұтынушылар, бұлар бізде оқушылар, кәсіпорын, қоғам десек, ал енді осы жердегі өнімнің өмірлік циклының процесінде ресурстар менеджменті кіреді екен, және басқарудың жауапкершілік кіріктіріледі екен. Мұнда өлшеу, талдау және жақсарту болатынын айттық. Және бұлардың барлығы, яғни қанағаттану, жаңа бірінші біз сол жақтағы кестемізде тұтынушылардың талабын қоятын болсақ, міне осылардың барлығына өнім, тұтынушылардың қанағаттануы көріп отырсыздар. Енді осы сапа менеджменттің негізгі принциптеріне тоқталайық. Бұл принциптердің негізі сапаны жалпыға бірдей басқаруында болып табылады. Онда стандарттың жаңа нұсқасында, яғни 9000 2000 мекеменің сапаның басқару жүйесінің талаптары түрінде сапа менеджментінің негізгі принциптері қабылданған. Яғни ол білім алушыға бағытталуы тиіс, мұнда көшбасшылық көрініс алуы тиіс, мұнда педагог қызметкерлерінің қатысуы тиіс, педагогтардың өзара іс-әрекеті, мұндағы процестік тәсіл, сонымен бірге үздіксіз жақсарту, деректер негізінде шешімдер қабылдау, өзара қатынастар менеджментін кіріктіруге болады екен. Енді біз атап өткендей білім алушыға бағытталу дедік. Білім алушыға бағытталу дегеніміз не екен? Яғни білім алушыға бағытталу дегеніміз
Білім алушыға бағытталу дегеніміз бұл білім беру ұйымы тапсырыс берушілерге тәуелді болғандықтан ағымдағы және болашақтағы тапсырыс берушінің қажеттілігін түсінуі, тапсырыс берушінің сенімінің артуына бағытталуы қажет. Екінші принцип. Көшбасшылық деп атап өткен болатынбыз жоғарыда. Яғни көшбасшылық бұл білім беру ұйымы басшысы мақсаты мен стратегиясын орнатады. Содан кейін педагогтардың кәсіби дамуына жағдай жасайды және бұл педагогтардың мақсатына жетуге мүмкіндік береді. Келесі үшінші принцип бұл педагог қызметкерлердің қатысуы. Біз жаңа жоғарыда айтқан болатынбыз. Яғни педагогтардың өзара іс-әрекеті дедік. Мұндағы педагог білім беру ұйымының ең негізгі тұлғасы және педагогтардың кәсіби қызметіне саналы әлі белсенді түрде қатысуы мектептің табысты болуына мүмкіндік береді. Келесі төртінші принцип бұл процестік тәсіл. Яғни оқу тәрбие процесін басқару кезінде нәтижеге қол жеткізу үшін қажетті ресурстармен қамтамасыз етуді айтады екенбіз. Келесі бесінші принцип бұл үздіксіз жақсарту. Яғни білім беру ұйымында жұмысты үздіксіз жетілдіре отырып, оны ұзақ мерзімді мақсат ретінде түсіну. Келесі алтыншы принципіміз бұл деректер негізінде шешімдер қабылдау. Білім беру ұйымына оң шешім қабылдау күрделі міндет болып табылады. Ал шешім қабылдауда тәжірибеге сүйену қажет. Және соңғы принцип өзара қатынастар менеджменті дедік. Білім беру ұйымдарындағы сапаны басқарудың барлық процестер кезеңін құрайтын қызметтерден тұрады. Ол мақсатты болжау, бағдарламаны жоспарлау арқылы жобалау, талдауды және бақылауды жүзеге асыру. Міне, яғни бұл біздің жаңағы принциптеріміз. Осы жоғарыда аталған принциптер негізінде сапаны басқарудың ең басты рөлі білім беру ұйымының басшысына беріледі. Яғни ол әріптестер сіздер. Міне осы жердегі сіздердің жетекшілік рөлдеріңіз қандай? Яғни жетекші құрылымды басқарумен бірге іс әрекеттерді де басқара отырып, жүйенің принциптерін сақтай отырып, сапаны басқаруда жобаның жалпы моделіне біріктіруі тиіс. Бұл жағдайда басшының басқару стилі авторитарлық, әкімшілік пен корпоративтік стильге алмастырылады. Негізгі объектісі білім алушылар. Білім алушылармен өзара әрекеттестігінің тиімділігін арттыруда білім беру ұйымының бірыңғай ақпараттық жүйесі маңызды. Яғни біз осы сіздердің қызметтеріңіздегі жаңағы дамыту жоспар демейміз бе? Яғни стратегиялық жоспарға тоқталайық бұл жерде. Ал стратегиялық жоспарлар десек, дегеніміз не десек, бұл стратегиялық басқару функцияларының бірі болып табылатын осы ұйымның мақсаттары мен оларға жету жолдарын таңдау процесі. Ол барлық басқару шешімдерін қабылдаудың негізі. Мұнда ұйымдастыру, ынталандыру және бақылау сияқты басқарудың функциялар стратегиялық жоспарлауды дайындауға бағытталады. Ал барлық педагог қызметкерлерді қатыстыруға тоқталатын болсақ, мұнда сапа менеджмент жүйесіндегі қызметі барлық қызметкерлерді жұмылдыру есебінен жүзеге асырылады. Ал осы ретте жоғарғы басшылық, яғни мектеп басшысы жаңа саясаты саласындағы мақсаттарға жетуде
барлық жауапкершілікті өзіне алады. Енді келесі педагог қызметтерді дайындау. Яғни педагогтардың кәсіби қызметін дамыту мен лауазымдық міндеттерін үнемі жетілдіруде қызметкерлердің біліктілігін арттыру қажеттілігі туындайды. Ал аталған қажеттілікті шешу барысындағы басты мақсат процесті үздіксіз жақсартуды қамтамасыз ететін жағдайларды жасау болып табылады. Марапаттау мен мойындау. Яғни жаңа жүйе нәтижелі жұмыс істеуі үшін оған сәйкес ынталандыру тетігіне айналуы тиіс. Бұл ретте ресми түрдегі мадақтаулар мен мойындаулар ресми еместермен үйлесуі тиіс. Осылайша сапа менеджменті жүйесі белгілі ұйымдастыру мәдениетін қалыптастыра отырып, басқарудың корпоративтік жүйесіне бірігеді. Өнімдер мен қызметтерді әзірлеу. Тұтынушылардың үнемі өзгеретін және күрделенетін қажеттіліктері мен болжамдарына тең әсер етуі, яғни білім сапасы мен оны жақсартуды жүзеге асыруға бағытталған шаралар сұраныс талаптарына сәйкес болуы керек. Енді процесті басқаруда сапа менеджмент жүйесі білім ұйымының оқу тәрбие, ғылыми әдістемелік, әкімшілік шаруашылық сияқты қызмет салаларын қамтиды. Сол себепті аталған қызмет салалары өзара тығыз байланыста жүзеге асырылғаны жөн. Енді жеткізушілер сапасы. Жеткізушілер бұлар біздің педагогтардың құрамын айтамыз. Осы жеткізушілер білімнің сапасына қойылатын стандарт талаптардан сай білім алушылардың сұраныстарын қанағаттандыруы тиіс. Яғни жұмыс нәтижесін айқындайтын, тиімді өзіндік бақылау ұйымдастырып, соған сәйкес нәтиженің сапасына әсер ететін педагогтардың кәсіби шеберлігінің артуына басар назар аударуы қажет. Енді келесі слайдқа назар аударатын болсақ, мұнда біз білім беру ұйымындағы процесті үздіксіз жақсарту, ұзақ мерзімді табысты қамтамасыз етуге жағдай туғызады. Ал
Білім беру ұйымындағы процесті үздіксіз жақсарту ұзақ мерзімді табысты қамтамасыз етуге жағдай туғызады. Әрбір процестің белгілі бір өлшемі болады. Осыған байланысты процесс моделіне назар аударсақ, кіріс пен шығыстың арасында келесі процестер орындалады екен. Алдарыңызда көріп тұрған кестеден кіріс пен шығыстың арасындағы орындалатын модельді қарастырайық. Білім сапасына әсер ететін әдістері, ережелері, кері байланыс және мектеп қызметкерлері. Осы білім сапасы белгіленген критерий бойынша бақылау, өлшеуіш материалдары арқылы сыналады. Сынақ көрсеткіштеріне талдау жасалып, кері байланыс кіріс материалдарының сапасына әсер етуші жоғарыда аталған әрекеттер процесіне енгізіледі. Бұны сіз алдарыңыздағы процесс моделі кестесінен көріп отырсыздар. Осыған сәйкес енді бізде стандарттау және сапа менеджменттің даму тенденцияларына тоқталуымызға тура келеді. Ал стандарт дегеніміз не? Стандарт деген сөз ағылшын тілінен аударғанда норма, үлгі, эталон, модель деген мағынаны білдіреді. Стандарт сөзі өзімізге Қазақстан Республикасында жалпыға міндетті білім беру стандарты ретінде жақсы таныс. Білім беру ұйымдары өз әрекеттерінде осы мемлекеттік жалпыға білім беру стандарттарының талаптарына сай білім беруді жүзеге асырады. Бұл жерде атап айтатын болсақ, стандарттар қауіпсіздік, сақтандыру қызметтерінде, өнімді шығарғанда, эксплуатациялағанда, денсаулық пен білім саласында, жылжымалы нарықта, есеп және аудит жүйесінде, банктік жүйесінде, қауіпсіздік қызметінде, өнімді идентификациялауда және кодтауда, ақпараттық қызметті құпия объектіге және тағы басқа салаларда қолданылады. Стандарттау адам қоғамының дамуымен тығыз байланысты. Стандарттау қызметінің жұмыс істегендігінің дәлелін ежелгі кездегідей бірыңғай өлшемдер жүйесінен стандартты өлшемді құрылыс материалдарынан, стандартты диаметрі бар су құбырларын қолданғандарынан көреміз. Сол сияқты мысал келтіретін болсақ, мысалға ежелгі Мысырда тұрақты стандартты өлшемі бар кірпіштерді қолданған. Олардың өлшемдерін арнайы шенеуніктер қатаң бақылаған. Ал дүние жүзіне танымал болған грек архитектурасының тамаша ескерткіштері, мұнаралары, олардың бағандары шағын ғана стандартты элементтерден жасалған. Ежелгі римляндар су құбырларын салғанда стандарттау принциптері мен әдістерін сол кезден бастап қолданған. Яғни орта ғасырда түрлі салалардың дамуына байланысты стандарттау әдістері жиі қолданылған. Сол кезде маталардың енінің өлшемдері, оның құрамдағы жіптердің бірыңғай саны орнатылады.
маталар өндірісте қолданылатын шикізатқа бірыңғай талаптар анықталған. Ал 1875 жылғы Парижде 17 ел қатысқан халықаралық метрологиялық конвенцияның қабылдауымен халықаралық өлшемдер және таразылар бюросының орнатылуын халықаралық стандарттаудың басталуы деп айтуға болады. Осы арқылы ұлттық және халықаралық стандарттаудың алғашқы жетістіктері өндірістік күштің дамуына ықпалын тигізеді. Сол сияқты сапаны басқару да үлкен тарихқа ие. Сапаны басқару тарихы 20 ғасыр басталғанға дейін сапа туралы жұмыстарды қамтамасыз ету мен бақылаудың бірнеше шараларын ғана орындауға негіз болды. Бұл ретте бөлшектерді, құралдарды және еңбек тәсілдерін стандарттау мен жүйелеу, материалдың кіріс бақылауларын дайындау процесіндегі жедел бақылау, сонымен қатар дайын өнімді сынаудың әрқилы тәсілдері қолданылды. Басқаша айтқанда, оны келесі кескін түрінде бейнелеуге болады. Яғни, бұл жерден сапаны басқару арқылы барынша табысқа жету кестесінен 1960 жылға дейінгі сапаны бақылау. Бұл жерден сіздер көріп отырсыздар. Сапаны бақылау даму мен байланыстың болмауы сапа тексеру арқылы болса, және 1960 жылға дейінгі сапаны бақылау, сапаға кепілдік алдын алу және 1990 жылдан бүгінгі күнге дейінгі барынша тұтынушыға бағыттау саясатында айналуынан көреміз. Енді осыларға жеке тоқталатын болсақ, әріптестер, мына жерде 1960 жылға дейін сапаны бақылау бұл даму мен байланыстың болмауы және сапаны тексеру арқылы болды. Мұнда, яғни 60 жылдары сапаны бақылауға баса назар аударса, ал енді осы 1960 жыл мен 1980 жылдардың аралығында сапаны бақылауға сапаға кепілдік қосылған екен. Яғни мұнда өндірістік үдерістерді жетілдіру, өндіріске бағытталған сапа құралдарын қолдана бастады. Ал 1880 және 1990 жылдар аралығында осы сапаны бақылау, одан кейін сапаға кепілдік және оның алдын алу қосылды. Алдын алуда нелер қарастырылған екен? Мұнда өндіріс технологияларына сәйкес құралым, ескертуге бағытталған сапа құралдарын қолдану, үдерістердің тұрақтылығы және тұтынушыға бағытталуы. Енді әріптестер, 1990 жылдан бүгінге дейін сапаны бақылау, мақсаты ақаудың болмауы және түкем және бөлімнен тыс аймаққа кіретін сапаны басқару. Міне, мұндағы түкемді барынша тұтынушыға бағыттау, QFD қолдану, бағаны қою мақсатында сапаны басқару және ішкі жеткізушінің ұстанымы кіріктірілген екен. Мұның барлығы сапаны басқару арқылы барынша табысқа жету. Енді осыдан
20 ғасырдың 80-ші жылдары бәсекеге қабілетті қамтамасыз етуде сапа негізгі маңыздылыққа ие болды. Ал әлемдік нарыққа тұтынушылардың 80% тауарды сатып алуда бірінші оның сапасына мән берді. Мысалы, Батыс Европа елдерінде кейбір тауарлар сапа сертификатынсыз нарыққа шығуына рұқсат етілмеді. Ал басқа да сертификатталмаған тауарлар сертификатталған тауарлардан 2 есе төмен бағамен сатылуы тиіс деген заңнамалармен бекітілді. Сапаны басқару теориясының негізін салушы орыс ғалымдары Шейбичев пен Ляпуновтың жұмысы сапаның таңдаулық бақылауының теориялық негізі болды. Қазіргі уақытта қолданылатын сапаны басқару жүйесінің негізін салушы ғалымдар Венецкий, Лин, американдық ғалымдар Шухарт, Дёминг, Фейгенбаум болды. Шығарылған өнім бәсекелестігінің шиеленісу және күрделену жағдайында бәсекелестікке қабілеттіліктің негізі ретінде оның сапасы одан да үлкен мәнге ие болады. Бұл бүгінгі күнде білімнің бәсекеге қабілеттілігі ретінде көрініс табады. Егерде сапаға дер кезінде маңызды зер салмаса, қателіктерді түзетуге біршама қаражат қажет болады. Нәтижесінде қателіктерді жою бойынша ұзақ мерзімді бағдарламалар әзірлеу арқылы ғана біршама тиімділікке жетуге болады. Ал сапаны арттырудың мәні Жапония мысалында жақсы сипатталады. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін жапондық өнеркәсіпшілер өндіріс пен өнім сапасының тиімділігін арттыру жолын іздеумен белсене айналысты. Жапондық басқару топтары бүкіл әлем бойынша тәжірибелерді зерттеді. Барлық тиімділерін ұлттық менталитетке негіздеді. Жапондық басқарушыларды статистикалық бақылау сапасы мен сапанды кешенді бақылау сияқты түсініктер қызықтырды. Әртүрлі елдердің тәжірибесін зерттей отырып, жапондық басқарушылар алдыңғы қатардағы фирмалардың өздерінің жұмысшылары мен өнім сапасына жоғары талап қоятынына назар аударды. 20 ғасырдың 30 жылдарында тәжірибеге бақылау карталарын енгізген Шухарт негізін салған сапаны статистикалық бақылау әдістері SQC маңызды рөлге ие болды. Мұндағы статистикалық әдістерді енгізгеннен бастап, жапондық фирмаларда сапаны басқару басталды. Бірақ та 1960 жылдары сапаны статистикалық басқару өндірістік үрдістен тыс тарала бастады және SQC фирма деңгейіндегі сапаны жалпы бақылауға TQC айнала бастады. Ағылшынша Total Quality Control. Яғни жасалған зерттеулер мен орындалған әзірлемелер нәтижесінде жапондық сапа стандарттары пайда болды. Жапонияда жаңа түсінік, сапа мәдениеті пайда болды. Содан бастап Жапония кәсіпорын қызметінің жаңа әдістемесі сапаны жалпы бақылауға көшті. Сапаны басқарудың американдық, европалық және жапондық тәжірибелерін қолдану нәтижесінде
және сапаға әсер ететін көптеген факторлардың есебінен сапаны басқару кешенді, жүйелі сипатқа ие болды. Және осындай кешенді бағыт кәсіпорындардың жалпы басқару шеңберіндегі сапа жүйесі ретінде жүзеге асты. Осы сапа жүйесі бойынша 9000 сериялы ISO халықаралық стандарттарының шығуынан кейін ISO 8402 86 стандарты қолданылды. Сапа жүйелері тек Америка құрама штаты, Европа және Жапонияда ғана қалыптасқан жоқ. Сонымен қатар бұрынғы КСРО-да өткен ғасырдың 70-ші жылдарында өнім сапасын басқарудың кешенді жүйесін енгізуде қолданылды. Енді әріптестер, біз осы кешенді жаңа 70-ші жылдардағы өнім сапасын басқарудың кешенді жүйесі дедік қой. Осыған сәйкес сапаны басқарудағы халықаралық стандартқа тоқталайық. Мұны сіздер естіген шығарсыздар. Бұл бізде жаңа TÜKİM, яғни TÜKİMді халықаралық стандарттар ұйымы, International Standard Organization, ISO, берген анықтамасы бойынша стандарттау дегеніміз бір салада барлық мүдделі тараптардың пайдасы үшін және солардың қатысуымен реттеу мақсатында, атап айтар болсақ, қауіпсіздіктің функционалдық шарттары мен талаптарын сақтай отырып, жалпыға ортақ максималды үнемдеуге қол жеткізу үшін ережелерді орнату және қолдану процесін білдіреді. Өнім, қызмет сапасын басқару халықаралық, мемлекеттік, салалық стандарттар негізінде жүзеге асырылады. Бұл ретте халықаралық стандарттар ерекше рөл атқарады. Себебі халықаралық сауда-саттықты және жалпы алғанда экономикалық ынтымақтасты кеңейтуге негіз болып табылады. Ғылыми, техникалық және әлеуметтік процестердің жылдамдатылуына септігін тигізеді. Ал сапаны басқару жөніндегі әртүрлі ұйымдардың тәжірибесі ISO 9000 халықаралық стандарттар пакетінде жинақталған. Ал бүгінгі таңда ISO 9000 стандарттар сериясы қандай да бір болмасын ұйымның тұрақты сапасына қол жеткізуінің негізін құрайды. ISO 9004 стандарттары TÜKİM сапаны жалпылама жаппай басқару тұжырымдамасының негізгі қағидаларына негізделген. Сапа жүйелерін әзірлеу және қолдану жөніндегі кіріктірілген 5 стандарттар серияларының мәліметтері мен ережелерінен тұрады. Яғни
Сіздердің алдарыңызда Total Management Quality, яғни TQM дедік. Міне осы сапа менеджмент жүйесіне назар аударыңыздар. Алдарыңызда берілген кестеге зер салыңыздар, иә? Мұнда қарап отырсақ, бізде сапа менеджмент жүйесі, денсаулық сақтау және қауіпсіздік менеджмент жүйесі, экологиялық қауіпсіздік менеджмент жүйесі, әлеуметтік жауапкершілік менеджмент жүйесі, азық-түлік қауіпсіздік менеджмент жүйесі, ақпараттық қауіпсіздік менеджмент жүйесі болады. Енді осы жерде мамандар осы TQM-ге әртүрлі анықтамалар берген, ал енді танымал Бове және Тил деген мамандардың анықтамасы бойынша бұл сапаны жалпылама басқару, яғни жалпылама сапаға алып баратын сапаға деген ұмтылыспен басқару практикасына негізделген ұйым философиясы деп атайды екен. Ал өте кең тараған анықтамалардың бірі бұл ISO 8402 94 халықаралық стандартына келтіріледі. Мұндағы TQM сапаға негізделген ұйымды басқаруға деген әдістеме деп айтылған. Яғни бұл әдістеме өзінің барлық мүшелерінің қатысуына негізделген және тұтынушыны қанағаттандыру арқылы ұзақ мерзімді табысқа қол жеткізуге және ұйым мен қоғамның барлық мүшелерінің пайдасына қол жеткізуге бағытталған дейді. Осы ISO 9000-2000 стандартында TQM ұйымды толығымен қамтитын сапа менеджменті ретінде анықталады. Яғни мұнда сапаны басқару жүйесін жүзеге асыру бойынша қазіргі заманғы әзірлемелерде негіз ретінде сапаны жалпыға бірдей басқарудың 14 принциптері қолданылады екен. Енді осыған жеке-жеке тоқталатын болсақ, яғни бірінші принцип бұл тұрақты мақсат дейді. Тұрақты мақсатта бәсекеге қабілетті, табысты мектеп болу үшін білім сапасын арттырып, педагогтардың кәсіби қызметін үздіксіз жетілдіруді тұрақты мақсат етіп қою керек. Екінші принцип жаңа философия. Жаңа философияда басқарудың жаңа философиясын меңгеру қажет. Жаңартылған білім мазмұнына сәйкес басқарудағы өзгерістерді зерттеңдер. Мектептің басқару мазмұнына сәйкес мектепті басқару стиліне SWOT талдау жасау арқылы жаңаша басқарудың моделін жасаңдар дейді. Бұл екінші принцип. Үшінші принцип жаппай бақылауға тәуелділікті жойыңдар деген. Мұнда сапаны өнім ішіне кірістіру арқылы сапаға қол жеткізу әдісі ретінде жаппай тексеру мен бақылауға қажеттілікті жою қажет дейміз. Келесі төртінші принцип бұл өнімнің бағасына ғана негізделген, серіктестік қатынастардан бас тарту, ұзақ мерзімді серіктестік қатынастар орнату, жеткізушілер санын азайту. Ал бесінші принцип әрбір процесті жақсартыңыз дейді. Мұнда
мектептің оқу тәрбие процесін дамыту үшін жоспарлау, жобалау мен бақылауды жетілдіріңіз деген. 6-шы принципте жұмыс орындарында кадрларды даярлау жүйесін құрыңыз. Кадрлар мен басшылардың әрбіреуінің мүмкіндігін жақсырақ пайдалану үшін практикаға оларды даярлаудың қазіргі заманғы әдістерін ендіріңіз дейді. Енді осы жердегі 7-ші принцип бұл көшбасшылықты барлық менеджерлердің жұмыс әдісі ретінде қабылдаңыз дейді. Яғни барлық деңгейдегі басқарушылар қызметкерлерге олардың жұмысын орындауға көмектесулері, сапалы нәтижелерге қол жеткізу үшін жауапкершілікті сезінулері және компанияның жұмысын жақсарту ісінде көшбасшы болулары керек. Және келесі 8-ші принцип бұл қорқынышты жою. Әрбір педагог өзінің ойын еркін айта алуына мүмкіндік беру. 9-шы бөлімшелер арасындағы кедергілерді бұзыңыз дейді. Ол дегеніміз не екен? Яғни өнімге немесе қызметке қатысты пайда болатын мәселелерді шешу үшін зерттеушілер, әзірлеушілер, өндірістік қызметкерлер, коммерциялық және әкімшілік қызметтерінің өкілдері бір команда болып жұмыс істеулері керек. 10-шы принцип бұл бос ұраннан бас тартыңыз дейді. Яғни, бұны қалай түсінеміз? Қызметкерлерді нөлдік жарамсыздық пен өнімділік деңгейін жоғарылатуға шақыратын ұрандардан бас тартыңыз. Мұндай уағыздар қарсы әрекет туғызады. Себебі төмен сапа мен өнімділік көп жағдайда жүйеден туады және оларды шешуге қатардағы қызметкерлердің құзыреттілігі жетпейді дейді. Келесі 11-ші принцип бұл ерікті сандық нормалар мен тапсырмаларды жойыңыз дейді. Бұл дегеніміз жұмысшылар мен басқарушыларға ерікті белгіленген сандық тапсырмаларды беру тәжірибесін жойыңыз. Тапсырмаларды орындау тұтынушыны қанағаттандыруға қарағанда неғұрлым маңызды болып келеді және сапаны төмендету арқылы қол жеткізіледі дейді. Келесі 12-ші принцип ол қызметкерлерге өздерінің еңбектері үшін мақтануға мүмкіндік беріңіз. Бұл дегеніміз ұйым қызметкерлерін өздерінің еңбектері үшін мақтану құқығынан айыратын кедергілерді жойыңыз. Яғни, бұл соның ішінде персоналды сандық көрсеткіштер бойынша жыл сайынғы аттестаттаудан бас тартуды да білдіреді. 13-ші принцип білім алуға және өзін-өзі жетілдіруге ұмтылысты көтермелеңіз. Барлық қызметкерлерге білім берудің және өзін-өзі жетілдірілудің кеңейтілген бағдарламасын ендіріңіз. Бәсекеге қабілеттілікке қол жеткізу табысының көзі болып білім табылады дейді. Және соңғы 14-ші принцип бұл жоғары басшылықтың жауапкершілігі.
Бұл дегеніміз жоғарғы басшылықтың сапа мен өнімділікті үнемі жақсартуға бағытталған шынайы берілгендігін нақты анықтаңыз деген. Ең алғаш Демингпен ұсынылған бұл принциптер мынандай шарттарда жүзеге асады. Бірінші, ұйымның адами ресурстармен дамуын басқару. Келесі, басшының қол астындағылармен өзара әрекетін басқару. Және үшінші, әртүрлі бөлімшелер арасындағы өзара қатынастарды басқару. Және келесі шарт, бұл қызметкерлердің мүдделерінің мотивациялық саласын басқару деп айта аламыз. Енді әріптестер, біз сіздерменен жаңағы сапаны басқару жүйесінің 14 принципін қарастырып кеттік. Енді келесі біздің сіздермен ары қарай дәрісіміздің барысында білім беру саласына қатысты сапа менеджмент жүйесінің халықаралық стандарттар сериясына тоқталайық. Сіздердің алдарыңыздағы берілген слайдта осы жаңағы халықаралық стандарттар сериясындағы процестегі ISO сериялары берілген. Кестеге назар аударуларыңызды сұраймын. Құрметті вебинарға қатысушылар, бүгінгі модульдік мазмұн бойынша қарастырып отырған мәселе төңірегінде сұрақтарыңыз болса, чатқа жазып отыруларыңызды құрметті вебинар қатысушылар, бүгінгі модульдік мазмұн бойынша қарастырып отырған мәселе төңірегінде сұрақтарыңыз болса, чатқа отыруларыңызды сұраймын. Яғни мен сіздерге алдарыңызда осы сапа менеджмент жүйесін үздіксіз жақсартудың халықаралық стандарттар сериясын ұсынып отырмын. Енді осы слайдқа назар аударыңыздар.
әріптестер, әрине сіздер мына сапа менеджмент жүйесін үздіксіз жақсарту кестесіне назар аударған болсаңыздар, қараңыздар, бұл жердегі біздегі тұтынушылар және басқа да мүдделі тараптар, яғни талаптары, бұлар кіріс және шығыста, яғни осы өнімді шығару, өнімде қанағаттанушылық дедік. Енді осы жерде бізде қандай стандарттар сақталуы тиіс екен? Бізде қарап отыратын болсақ, мына жерде шеңберде ISO 10001, 02, 03, 05, 6, 7, 17, 4, 12, 17, 11, 13, 14, 15, 19 және қанағаттанушылықта 1, 2, 3 деп көрсетілген. Яғни бұлар сапа менеджмент жүйесінің негізгі орналасуын ISO 9000 стандарттар сериясы анықтайды дегенбіз. Ал қазіргі кезде Қазақстан Республикасының мемлекеттік стандарты аналог стандарттары жұмыс істейді. Мұнда ISO 9000 сериясы бұл сөздік, терминдер және негізгі ережелерден тұрса, ал енді осы ISO 9000 серия стандарттың қолдану түсінігі және бірыңғай түсіну терминінің орнату үшін қажетті стандарттар дейді. Енді осы ISO 9001 сериясы мұнда не қарастырылады екен? Яғни, мұнда қойылатын талаптар мекеменің сай болу тиіс, сапа менеджмент жүйесінің стандарт талабын анықтайды. Сонымен бірге ISO 9004 сериясы қызметті жақсарту бойынша ұсыныстар менеджерлер үшін жасалынған барлық мүдделі жақтардың шарттарын қанағаттандыру және ұйымның қызметін жақсарту үшін сапа менеджменттің 8 принципін ұсынуға негізделген стандарттарды қамтиды екен. Ал осы сапа менеджментінің маңызды стандарттары не дейтін болсақ, бұған ISO 9001, бұл экономиканың барлық салаларына сапа менеджмент жүйесі, ал ISO 14001 бұл экономиканың барлық салаларына менеджменттің экологиялық жүйесі. Сонымен бірге ISO 27001 PS 7799-2 ISO 17799 BS 7799-1 бұл ақпараттық қауіпсіздік менеджмент жүйесі. Яғни бұл ақпараттық технологиялар, банктер, сақтандыру бизнесі. Ал ISO 20000 бұл IT сервис менеджмент жүйесі. OHSAC бұл 18000 серия. Бұл дегеніміз экономиканың барлық салаларында еңбекті қорғау және өндірістік қауіпсіздік менеджментінің жүйесі.
Ал ISO 20000 дегеніміз бұл энергетикалық менеджмент жүйесі. ISO 13485 бұл медициналық өнеркәсіпте сапа менеджменттің интегралдық жүйесі. ISO 22000 сериясы бұл тамақ өнеркәсібіндегі сапа менеджмент жүйесі. Яғни HACCP және GMP принциптері негізделген. HACCP стандарттары Hazard Analysis and Critical Control Points, яғни тамақ қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өнеркәсіптегі шаралар жүйесі, өте қиын бақылау нүктелері және тәуекелді анализде деген сөз. Және GMP принциптерінде Good Manufacturing Practice, яғни өндірістік тәжірибеге тиісті дегенін білдіреді. Осы HACCP принциптеріне негізделген тамақ өнеркәсібіндегі сапа менеджмент жүйесінің стандарттары. Ал SA 8000 Social Accountability стандарты экономиканың барлық салаларына этикалық және әлеуметтік менеджмент, яғни әлеуметтік жауапкершілік жүйелері дейміз. Сонымен сапа менеджмент жүйесімен тең, көлемді спектрлі қосымша кәсіптік менеджмент жүйесін енгізу сапа менеджменттің кешенді жүйесін құрады. Оны біз Total Management Quality дейміз, яғни TQM. Бүгінде осы дүние жүзіндегі менеджмент жүйелеріне талаптар белгілейтін бірнеше стандарт бар. Яғни оларға ISO 9000 бұл сапа менеджмент жүйелері, ISO 14000 экологиялық менеджмент, OHSAS 18000 өндіріс қауіпсіздігі және денсаулық сақтау, HACCP нормалары және ISO 22000 тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі, SA 8000 әлеуметтік және этикалық менеджмент стандарт топтамалары жатады. Енді әріптестер, осы сапа менеджмент жүйесін орта білім беру ұйымдарына енгізудің кезеңдерін біз сіздермен келесі вебинарымызда жалғастыратын боламыз. Яғни біздің келесі семинарымыз 26 күні сағат 16:40 басталады. Сіздердің сұрақтарыңыз болса, мен чат арқылы бүгінгі біздің осы тақырыбымыз бойынша сұрақтарыңыз болатын болса, мен жауап беруге дайынмын. Жақсы әріптестер, онда сау саламатта болыңыздар. Сіздердің біздің келесі семинарымыз 26 күні жалғастырылады. Және бүгінгі семинарымыздың материалын сіздер YouTube-тан ала аласыздар.